Сәлеметсіз бе? Мен Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бірінші курс студентімін. Менің бүгінгі баяндамамның тақырыбы Олжас Сүлейменовтың ақындық мұралары мен әдеби ізденістері. Сүлейменов Олжас Омарұлы ақын, қоғам қайраткері, Қазақстанның халық жазушысы. «Казахстанская правда» газетінде, «Простор» журналында бөлім меңгерушісі, «Қазақфильм» киностудиясында сценарийлі редакциялық алқаның бас редакторы. «Невада» семей қозғалысының төрағасы болды. 1995 жылдан Қазақстан Венгриядағы, кейін Италиядағы төтенше және өкілетті елшісі болған. Олжас Сүлейменов ақынының «Қыш кітап», «Кактус», «Өлемейтін құмырсқа» поэмалары дүниеге келді. 70-ші жылдардың ортасынан ақын шығармасындағы басты тұжырым негізгі бағыттар дами түсті. Оның поэзиясы философиялық тереңдігімен, астарлы ирониясымен ерекшеленеді. Бұл кезеңнің басты шығармасы «Көгершін кітап» еңбегінде алдыңғы туындыларында бой көрсеткен ұлттық сана жайындағы талдаулар жарасымды жалғасын тауып, әлемдік мәдениетпен үйлесімде синтездеді. Архив дерек көздеріне сүйене отырып, бірнеше тіл сөздерін құрылымына жасалған талдаулар «Азия язык письма» атты филологиялық зерттеу еңбектерде көрініс тапқан. Ол орыс тілінде жазатын қазақ ақыны, екі бірдей эстет-философ дүниетанымдық жүйеден сусындаған. Туған халқының фольклорлық дәстүрінде рухани адамгершілік ұстанымдар үрдісінде тәрбиеленген, сондай-ақ орыс мәдениетінің рухани мұрасынан тәлім алған. Олжас Сүлейменовтың поэзиясында қазақ халқының сан ғасырлық тарихи көрініс тапқан. Ол өзіндік мәдениетін, дәстүрін сақтаған ұлт ретінде қазақ халқын әлемге танытқан суреткер. Оның еңбектері әлемдік тұрғыда жоғары баға алды. Олжас Сүлейменовтың шығарманың өмірлік кредосы «Тауда аласартпай даланың даңқын асқақтату» болып саналады.